Қарызға белшесінен батып, премьер-лигадан шығып қалған Ертіс футбол командасының келешегі бұлыңғыр. Әйгілі брендтік атауын жоғалтуы бек мүмкін. Өңірде футболды сақтап қалу үшін жергілікті билік жаңа тұжырымдама әзірледі. Бір қатар тараудан тұратын құжат қазір халықтың талқысына ұсынылған. Су жаңа бағдарлама 55 жылдық тарихы бар әйгілі Ертіс футбол клубын сақтап қала ала ма? Тақырыпты аймақтағы тілшіміз тарқатады. Қазақстанның 5 түркін чемпионы, 4 мәрте күміс, 6 рет қола медаль жеңіп алған ең атақты футбол клубы Павлодардың Ертіс командасының жарыс жолынан шығып қалуы талайлардың таңдайын тақ еткізді. Биыл өзінің 55 жылдық мерейтойын атап өткелі жатқан команда ел чемпионатын ерте аяқтап, әлдекімдердің құрбаны болды. Аудиторлық тексеру нәтижесі көрсеткендей, клубтың бірнеше жыл төленбеген салықтық қарызының өзі миллиард теңгеден асады. По налогам у нас больше миллиарда провал. Бізде салықтық қарыздың өзі миллиард теңгеден асты. Қазір клубтың есеп шотына түскен кез келген ақша автоматты түрде салықтық қарызға кетеді. Сондықтан клуб бюджетіне қандай да бір қаражат аудару мүмкін емес. Ертіс футбол клубының салықтық қарызынан басқа да борыштары бастан асады. Чемпионаттан шығып қалғанға дейін футболшылар жарты жылдай жалақысы жүрді. Еңбекақы берешегі 580 миллион теңге. Оның үстіне Ертістің бұрынғы бапкері Димитар Димитров клубпен соттасып жатыр. Болгарлық маманға 541 миллион теңге қарыз. В таких финансовых условиях наш футбольный клуб в полной мере не может работать. Дәл қазіргі қаржылық жағдайда біздің футбол клубымыз толық жұмыс істей алмайды. Бюджетпен демеуші есебінен қаржыландырылатын клубтың қаржы мәселесін шешу экономиканың қазіргі ахуалында өте қиын, тіпті мүмкін емес. Түпкілікті шара қабылдау қажет. Бәлкім клубты банкрот жариялау керек шығар. Ертіс футбол клубын банкрот деп жариялап, белшеден батқан батпақтан құтқарып қалуға болар еді. Алайда пандемияға байланысты елде қандай да бір мекемеге банкрот жариялауға тыйым салынған. Ал басқа команда жасақтайтын болса, атауы да басқаша болуы керек. Под брендом Ертіша вы не можете, потому Ертіс деген брендтік атаумен ойнай алмас енді. Заң бойынша егер жаңа клуб сол атауды қайта алатын болса, онда алдындағы команданың барлық қарыздары оның мойнына артылады. Тәуелсіз қазақ елінің футбол тарихында тығырыққа тіреліп жығылып тұрған командалар болды. Шығыстағы бұрынғы Восток, қазіргі Алтай, Семейдің Спартак сынды командалары қаржылық проблемадан жоғары лигаға қатыса алмаған кездер болды. Дәл Павлодардағы жағдайды былтыр Ақтөбе командасы басынан кешті. Ақыры олар да бірінші лигаға түсіп қалды. Кеңес заманынан бастап осы қиын экономикалық жағдайдың қиындығына қарамастан кейбір командалар, мысалы Киевтің Динамосы, одан басқа мынау Мәскеудің Спартагы осындай бір қаржылық экономикалық өзгерістерді бастан кешсе де өзінің атын, брендін сақтап қалды. Ертіс өзінің атын, өзінің затын, клуб тарихын бәрін сақтайды деп сенеміз. Қазір Павлодарда футболды дамытуға арналған 5 жылдық тұжырымдама жасалды. Ондағы қаперге алатын дүние өңірде футболды қайта жүктеу қарастырылған. 2020-2025 жылға арналған бағдарлама халықтың талқысына ұсынылды. Пандемияға байланысты футболдың Қазақстан чемпионаты 2 турдан кейін уақытша тоқтатылған болатын. Алғашында 15-ші маусымда, кейін 1-ші шілдеден бастап 1-шілік жалғасады деген еді. Әйтсе де елдегі індеттің ушығына байланысты чемпионаттың жалғасы тамызға шегерілді. Біріншілік жалғасқанның өзінде де ойындар жанкүйерсіз, яғни көрерменсіз өтетін болады. Ал Ертіс футбол клубының үлкен футболға қашан оралатыны әзірге беймәлім. Есенбек Санатұлы, Бекболат Сауырбай, Атамекен телеарнасы, Павлодардан.